қазақ халқының қатпар қатпар мыңдаған жылдық тарихы бар көне жәдігерлерін тауып қана қоймай оны сақтап күтіп баптау өзекті мәселе ұлы дала ұрпаққа бүтін жеткізу аманат ақмола облысының археологтары осы мақсатта елеулі еңбектер атқаруда сандықтау ауданында екі апта басталған қазба жұмыстары тағы бір тың тарихтың бетін парақтады өйткені әр тасы тұнған тарих жері жәннат аңызы мен әпсанасы дәстүрі мен салты салтанат құрған киелі көкше өлкесі қашаннан қазақтың алтын ордасы саналады тек талмай тауып дөп басып тани біл күлтегімен тоны көктен бастап сақ батчасын сақтап алтын адамын әлпештеген алаш жұртының жақұт жәдігерлері жібек жолындай жалғасып жатыр солардың бір парасы ақмола облысынан табылды то, что уже вот... қазірдің өзінде мына табылған керамикаларға қарап қола дәуірі деп болжам жасап отырмыз бұл өте ерте замандағы мәдениет болып саналады қола кезеңі дегеніміз біздің дәуірімізге дейін 4000 жыл арғы жақта алғашқы қазба жұмыстарының өзінде қыш керамика құмыралары қоладыстар және адам мен жануарлардың қаңқалары табылды археологтар әр қорымды ақтарып сенсация жасау емес басты мақсат жәдігерлерді сақтап қорғау дейді ойымызда тағы да осы үш жылдың ішінде сандықтау ауданның жұмыстарын атқарып түгел тізімді шығарып ескерткіштердің тізімін шығарып ендігі бағытта біздің қалған облыс бойынша аймақтарды тексеру жұмыстарын ұйымдастыру ақмоланың археологтары өздерімен бірге жоғарғы оқу орындарының студенттерін алып жүр тарих пәнінің тәлімгерлері ертең мектеп оқушыларына мың жылдық мәдениеттің мәйегін түсіндіре білулері қажет ата бабамыздан қалған көптеген жәдігерлерді өз көзімен көріп соларды жаңа қолға ұстап соларды тазалауына қатыстым археология пәнін оқу ол мүлдем бөлек ал мұнда келіп өз көзімен көру деген ол мүлдем бөлек басқа әсер алып жатырмыз осыған ә, қатысқаным үшін көп қуаныштымын кеңес кезеңі қанша көмгісі келгенімен қазақ кәрі тарихымен тәуелсіздік тұсында қайта қауышты орта азия тұрмақ еуропаны ен жайлаған ел екенімізді әлем ғалымдары да әлдеқашан мойындап қойған арыға бармай ақ венгриядағы екі жүз мың қыпшақтың салт пен дәстүрді сақтап отырғаны соның дәлелі он бесінші ғасырға дейін қазақтар қыпшақ болып келді енді қыпшақ халқы болды ол кезде он бесінші ғасырдан бастап қазақ хандығы өзбек хандықы хандық хандыққа бөлініп кеттік және оныншы ғасырда кеткен мажарларда осы ө, жаңа он екінші он үшінші ғасырда барған қыпшақтарда біздің ата жұртымыз осы орта азияда қалды қазақ халқы осы біздің негізгі қыпшақтардың ең жақын туған туысымыз деп айтады ал археолог ғалым виктор зайбертті нағыз еңбек адамы деуге болады ол қырық жыл ғұмырын қазақ тарихының дамуына жұмсаған ғалым ата баба бабаларымыз алты мың жыл бұрын алғаш жылқыны қол үйреткен дәлелдеп сол жерге ботай қонысы деген атау берген бұл тұжырымды әлем ғалымдары да мойындап қазір ботай қонысы дала өркениетінің бастауы ретінде тіркелген ұлты неміс болса да қазақ тарихын тереңнен зерттеп жүрген виктор зайберт көкшетау археолог экспедициясының жетекшісі что такое ботай сегодня ботай это не просто ботай дегеніміз бір ғана ауылдың елді мекенінің немесе нысанның аты емес бүгінде ботай археологияның бренді өйткені осы ботай арқылы біз көп ұлтты қазақстанның сонау ежелде тарих жылнамаларында адасып жүрген бастауын таптық мұны әлі талай жыл аянбай зерттеу керек осы уақытқа дейін әртүрлі мыңнан астам көне жәдігерлердің қалдықтары табылған соның ішіндегі сүбелісі жылқыған қалары бұған қарап қалымдар 6 жыл бұрын жылқыларды қолға үйреткен осы қазақ елекенін анықтады оның ішінде тағы жылқыларды ұстаған құрық жүген ауыздығы мен жылқы азу тістері кертілгені қамбарата тұқымының қолға үйренгенін көрсетіп отыр бұл тұжырымды әлем қалымдары да келісті история казахстана қазақ тарихы әлем ғалымдарының қызығушылығын арттырып отыр жақында халықаралық конгресте қазақ жерін зерттеп зерделеп толық бітпейінше ешқандай әлемдік археологиялық тарихи байлам жасауға болмайды деген сөз айтылды қазір ботай қонысында сол кездегі адамдардың еңбекке қолданған құралдары мен пайдаланған ас тағамдары зерттелу үстінде тіпті сол маңнан алынған топырақтан қыш құмыралары жасалып табылған қалдықтармен сапасын салыстыру жұмыстары жүріп жатыр эти көне топырақтарды алып оны сүзгіден өткізіп өсімдік немесе астық тұқымдары бар жоғын тексеріп жатырмыз осы арқылы ежелгі адамдардың егіншілікпен айналысқанын анықтаймыз қазба жұмыстарының көлемі ұлғайған сайын аймақты қорғау мен күзету жұмыстары да күрделене түсері заңдылық сондықтан биылдан бастап ботай қонысы көкшетау ұлттық паркінің қарамағына қосылды ал мынау шалқар көлінің бойындағы ежелгі ботайлықтар тұрған үй тарихшылар түпкі негізіне қарап отырып қайта жаңғыртып шыққан тарихын білмегеннің болашағы бұлыңғыр ботай қонысы дала өркениетінің бастауында тұр дәл осы арада алғаш рет төрт төресі жылқыны жүгендеп асауға ауызық салған ата бабаларымыз әл талай сырды қара жер қойнауына бүгіп жатқаны ақиқат